Atlas Древности Монголии деп. Ол кішкентай ғана атлас болатын. Кім қайда кім Бибігүл осының менде оригиналы бар. Солар алып шығарған атластың соны көрсетіңдерші. Қазір көрсетейін. Сондықтан мен осыны өзім армандаймын. Енді осы еңбек ең болмаса ағылшын тіліне аударылса деп. Мүмкін біз жаңағы әлгі түрік дүниесі тарапынан шығарылатын кітаптардың тізіміне осыны қоссақ жақсы болар еді. Біздің ең мақтанатын, ешбір бізден басқа ұлт мемлекет мақтана алмайтын асыл мұраларымыз біздің осы арқылы ескерілді. Мынау 1892 жылы Радловтың шығарған атласы оригинал. Петербургта шығарған бұрын. Петербургта, Санкт-Петербургта. Одан кейін біз осы Қазақстанда ана атласты шығардық. Мен мұны сіздерге кешке бүгін кешке дәмде бірге бас қосқан жерде мен сіздерге сыйға тартамын бұл кітап. Тәзеден чап Әзірден бұны нәшер әмей олар. Жариялау керек деп ойлаймын. Мен өзім мәселен, ана Ататүрк айтады ғой, түрк болғанға не жетсін деп мақтан. Онда сол Евронюстің тілшісі түрк тілінде сұрақ қойып отырды. Сонда олардың алаңдайтыны, сіздер қазір түрік дүниесі біріге бастадыңыздар, ол мына Европадан бөлініп кету емес па бұл мақсаттарыңыз деген сұрақ қойды. Бірақ президент мырза өте тамаша сұрақ берді. Біз тектес халықпыз. Біздің мына ынтымағымыздың артып бас қосып бірігуімізден ешқандай қорқудың керегі жоқ деді. Мен баяғыда 90 жылдардың ортасында Иранда елші болып жүрген кезімде, сонда мен Ресейдің каналын қарап отырдым. Сол каналда Ресейдің бұрынғы сыртқы істер министрі Бессмертлық деген бір балалармен 10-шы класты бітіретін Ресейдің балалармен жақсы әңгіме өткізіп отырды телевизордан. Сонда негізгі тақырып сонда түрік халықтарының басын қалай қостырмаймыз, қалай бұларды ажыратып араздығып отырамыз деген мәселені талқылады. Мен жүрегім тұстадым, таң қалдым. Сондықтан біз оны жақсы білеміз. Біздің бас қосқанымызды олар көп қалай бермейді, ал біздің бас қосуымыз, біздің бір болуымыз келешек үшін керек, тарихымыз үшін керек. Әйтпесе